Ал сот жүйесінде кадрлық іріктеу талабы күшейтілді. Орталық коммуникациялар қызметінде сөз алған Европалық құқық пен адам құқықтары сарапшылық институтының директоры Марат Бәшімовтың айтуынша, енді жоғары билік лауазымына тәжірибесі толысқан, тіс қаққан заңгерлер ғана тағайындалады. Бұл салада фемида өкілдерін сатылап жоғарылату әдісі де қолданылмақ. Сондай-ақ жеке сот орындаушылар институтына мемлекет тарапынан қолдау жасалады. Яғни олар заңның үстемдігін жүзеге асыруға белсенді атсалысады. Сот жүйесінде әділетті тәрбие кісілер жұмыс істеу керек. Сол үшін де мына жоғарғы соттың ұсыныстары да бұл жағынан әскери маңызды. Сол үшін жоғарғы сот жұмыс істейін десең, сен 10 жыл облыстық сотта тәжірибең болу керек. Облыстық сотта жұмыс істейін десең, 5 жыл жұмыс істеу тәжірибе болу керек. Тәжірибеге қарап отырады.